Евразиялық экономикалық одақтың талаптарын орындау мүше мемлекеттерге ортақ міндет. Дегенмен біздің мемлекеттік органдар Қырғызстанның кеден бекетіндегі жағдайларды жиі сынға алып жүр. Сондай-ақ сайлау уақытында да шекарада бақылау күшейтілген еді. Бұл қауіпсіздік үшін керек. Бірақ халықаралық істер қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы Мәулен Әшімбаев бауырлас елдер инвестициялық сауда-экономикалық байланыс тұрғысында бастапқы бағытынан айныған жоқ дейді. Қайта жаңадан сайланған президенті қарым-қатынастың одан әрі нығаюына күш салатынын айтқан. Осы тұрғыда депутат одақ жұмысына да ортақтасу керек екенін айтты. Евразиялық экономикалық одақтың шеңберінде қол қойылған келісімдер бар. Сол келісімдерді барлық тараптар орындау керек. Егер де бір тарап орындап, бір тарап орындамай жатса, бұл әрине сонда енді үлкен енді жобаның жүзеге асырылуына енді тікелей бір керіс әсерін тигізетіні сөзсіз. Сондықтан енді ондай ішіндегі сол талаптарды Қазақстан да орындау керек, Қырғызстан да орындау керек. Сондықтан бұл жерде енді біздің мемлекеттік органдардың да айтып жатқан ойлары, енді Қырғызстан тарапы өзіне алған келісімдерді орындау керек. Одан артық бұл жерде ешкім енді ешқандай талаптар қойып жатқан жоқ.